Өткен жылы облыстағы негізгі 3 газеттің басын қосып, Әулиеата медиа холдингін құрған едік. Ол кезде енді пандемияға байланысты былтыр сіздермен кездесудің сәті түспеді. Биыл міне бұйырып, Ақжол газетінің 100 жылдық қарсаңында сіздермен бас қосып отырмыз. Бір экспедиция жасау керек ау. Бір топ құрып, Ташкентте дейді жаңағы тарихымыз, Алматыда бар шығар, бір нелер, кім біледі енді, соның ізін іздеп, бір мағлұматтарды табуға болады. Ақжолдың 100 жылдық мерейтойы құр даңғаза ас ішіп аяқ босатумен ғана емес, үлгі өнегесімен есте қалу керек деп ойлаймын. Осы бағытта жұмыс істейміз. Экспедиция жасасақ деген өте орынды. Осыны жасап біз қазір ана архив 20-25 бойынша ертең ана саяси қуғын сүргіндерді ақтау бойынша біз қазір үлкен жұмыс жүргізіп жатырмыз. Мен жай айтып отқан, мен Өзбекстанмен сөйлестім. Жаңа Түркістанмен де сөйлестік. Біз ана архив бойынша жібереміз ғой азаматтар. Сол кезде, может, соның құрамына осы журналистердің арасынан қосайық.